Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Санчо. Менімен бірге блогер жасағыңыз келсе, Таганрог серверіне кіріңіздер. Санчоның өмірі бірінші сериясына қош келдіңіздер. Ал ендеше біз бұл видеода подарок алып и біз пахать ететін боламыз. Ал ендеше біз көп сөйлемей, видеоны бастайтын боламын. Короче, осы Чико дейтін, короче, досым маған: «Бұл Таганрогқа келсем, мен саған машина беремін», — деді. И мен смело дедім, короче. И мен, короче, осы Жигулиді, и ол маған Мерседес беремін деді. И мен обмен тастадық, қабылдадық и рахмет дейтін боламыз. Біз, короче, рука тастады, қабылдайтын боламыз. И біз анау машинаны қандай Мерседес екенін көрейік. Так, багажын ашып көрейік. Багажнигінде дым жоқ екен. Енді ары қарай, так, бұл машинада спорт не бар екенін көретін боламыз. Так, бұл машинаны ашайық біз и отырып біз. Так, бұл машинада, так, не бар екен? Бұл машинада спорт и пневмо и фулл свет екен, короче. И біз резко дальнобойщик обновлениеден кейін мықты болып кетті дейді. Вообще ақшасын көп береді, и біз соны көретін боламыз вообще. И так, бізге қай командаға кірсек болады? И міне, по идее, осыған кіре саламын ғой, топ бірдегіне. Көп заказдар шыға ма, по идее? Так, и біз осыған кіреміз. И біз, короче, заказ қазір алып көретін боламыз. И біз, короче, мына жақтан ше, бірінші 1000 рубльге, короче, и мына жақтан КамАЗ жалдайтын боламыз. Біз арендаға, короче, бір сағатқа алатын боламыз. И так, енді барып ішінен заказдарды алатын боламыз. Бұл жерде заказдар енді әртүрлі екен: Батырево, Нижегородск деген. И мен тұрамын да бұл жерде, так, таңдаймын, таңдаймын и Батырево, Нижегородск таңдадым мен, короче, осыдан. И біз өзіміздің заказымызға, короче, бара жатырық. И біз КамАЗға, короче, отырамыз да, ашып алып. И біз, так, заказды біз карго дейтін команданы жазып, заказды алатын боламыз. Енді, короче, біз енді артпен заказға баратын боламыз. Именно осы жерде менің заказым кішкентай болып тұр, міне. Енді, так, біз асықпай, так, артпен былай былай кіргізетін боламыз. И мынау не болып тұр? Так, чуть чуть артпен болды. Міне, өз заказымызды алдық. Ал ендеше, так, бұл КамАЗды ішпен айдасаң, әдемі кетеді ғой ше, зор көрінеді ішпен айдасаң. И так, біз ішке қойып алып, міне, и былайынан жүріп тұрып біз, короче, бірінші Батыреваға барамыз, одан кейін барып Нижегородскқа баратын боламыз. Ары қарай заказ и бізге қанша беретінін көретін боламыз. Ендеше міне, Батыреваға келіп, мына заказды басатын боламыз. Ендеше қазір, так, и бізде өйстіп тоқтап күтіп тұратын боламыз біз. Ал ендеше біз уже заказға жеттік. Мынау, так, и бірінші заказда бізге, так, қанша рубль береді екен, соны көрейікші екен. Сигнал басатын боламыз. Той, анча бізде мынандай бір зат бар екен, бұны тез тез жазып тастайтын боламыз. Так, именно бізге 120 000 рубль беретін болады. Ал ендеше мынау бізде екінші заказ, именно 120 000 рубль тағы. И мынау бізде үшінші заказ. И так, біз өйстіп жазамыз да, и болды. И так, мынау бізде уже төртінші заказ болып жатыр. Сіздерге тез болып жатқан шығар, бірақ маған өте ұзақ болды бұл төрт заказдың өзін істеу үшін. И так, міне, и біз енді келесі уже мынау бесінші заказ, тағы 120 000 рубль. И так, бізде уже мынау алтыншы заказ. И так, бізді тупо тұрады да, осы кезде ойыннан шығарып жіберетін болады. И біз бұған сағымыз сынбайды. И біз мынау жетінші заказға да келдік, и жетінші заказды да бастық. И біз жеті заказ істеп, 700 000 рубль тапқан болатынбыз. Жаңағы маған подарок берген осы Чико дейтін досымның осы YouTube аккаунтына тіркеліп кетіңіздер, өте жақсы болатын еді. Тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер ең соңғы видеосына. Ал ендеше видео өз мәресіне жетті. Ал ендеше видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік.